Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сөйлемдегі сөздердің байланысы. Сабақтың мақсаты мәтін тақырыбы бойынша мазмұнын болжай аламын. Сурет бойынша әңгіме құрастырып жазамын. 34-ші жаттығуға назар аударайық. Мәтін тақырыбы бойынша мазмұнын болжап көр. Қиядағы ұя. Қос қыранның екі жерде ұясы бар. Бірі жоғарыда, бірі төменіректе. Екеуі де адам аяғы жетпейтін құз жартаста. Кейбір күттерде мұндай ұя саны бұдан да көп болады. Бұл ұрпағын аман сақтап қалудың бір амалы. Бір ұядан қауіп төнгенін сезсе, екінші ұяға барып балапан басады. Мәтін не туралы? Мәтін қыранның ұясы туралы. Мәтіндегі негізгі ойды анықта. Негізгі ой қыранның балапандарына деген қамқорлығы. Қос қыранның екі жерде ұясы бар сөйлемін көшіріп жазып, ондағы сөздердің байланысын сызбамен көрсет. Бұл жерде сөздердің байланысы қос қыранның екі жерде ұясы бар, қыранның ұясы деген сөздер бір-бірімен байланысып тұрғанын байқауға болады. Келесі 35-ші жаттығу. Берілген тірек сөздерді пайдаланып, қысқы ойын тақырыбында әңгіме құрастыр. Тірек сөздер: аяз ата, қалың қар, сырғанақ, балалар, зулатып, құмарлары қанғанша ойнады деген бізге тірек сөздер берілген екен. Енді осы сөздерді пайдаланып, қысқы ойын тақырыбында әңгіме құрастырып көрейік. Бүгін қыс келіп, көптен күткен қалың қар жауды. Балалардың бірі қардан аяз ата жасаса, енді бірі зуылдатып сырғанақ тепті. Олар құмарлары қанғанша ойнады. Келесі 36-ші жаттығу. Сурет және сызба бойынша әңгіме құрастырып жаз. Бізде суретте медеу мұз айдыны берілген, я? Енді астында берілген сызба бойынша осы медеу мұз айдыны тақырыбында әңгіме құрастырып көрейік. Медеу үлкен мұз айдыны. Оған адамдар көп келеді. Бүгін досыммен медеуге келдім. Армансыз сырғанақ теуіп қайттық. Келесі 37-ші жаттығу. Сөйлемдерді қатесіз көшіріп жаз. Қоршаған орта біздің ортақ үйіміз. Оны қорғау керек. Кез келген жерге қоқыс тастама. Сөйлемдегі сөздердің байланысын тап. Қоршаған орта, ортақ үйіміз, біздің үйіміз. Екінші, оны қорғау керек дегенде, қорғау керек деген сөздер бір-бірімен байланысып тұрған байқауға болады. Кез келген жерге қоқыс тастама. Кез келген жерге тастама, қоқыс тастама деген сөздер бір-бірімен байланысып тұр. Құрметті оқушылар, біздің бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Егер сіздерге сабақ ұнаған болса, міндетті түрде арнама жазуды ұмытпаңыздар, және де лайк басып төменге пікір қалдыра кетіңіздер. Келесі сабақта жолыққанша аман сау болыңыздар.